Негізі аққулар бізге қыстаған ғана келеді. Себебі көл ысық болаттағы тоңбай танша көп. Ем аққулардың бізге Қазақстандан ана Сибирден ұшып келеді. Көл жылы болған үшін қыштайды да анан қайыр ұшып кетеді. Негізгі биологиясы бізге ұшып келген аққулар октябрьдің аяғында, ноябрьда келішеді дағы, қайра мұшы март, апрелінің башында ұшып кете баштайды, өз жеріне қайра. Аққулар бізде негізі ұялабайды, қыштаған аңада келеді. Берді аққуның өлгенін көріс отады, аққу емекен. Емі чоңырақ екен да. Себебі аққуың қартаң осында ақ болады, а жашы болса күрең түсті болады да. Мұны комментарий берген себебі бұл аққулар көп атқан жоқ. Бұл табиғи нәрсе. Бізге ұшып келген құстардың көбі өлі өрбейді. Бейді бір-екі өлі отпайды. Бұл табиғи нәрсе. Негізі аққу бұл жапай құстарға кереді. Бұл дайым адамдардан қачады. Адамдарды жақындаған сайын бұл алыстайды. Мысалы, мұнау емес себептен көлде көп өліп қалғандарды көресің. Себебі алар негізі тамағы тай жерде болады. Башы ал чүңкей албайды да. Башы жеткен жер, мойны жеткен жерден балаларымен тамақтанады. Ал еме мынау жеке кісілер барғанда, ал жегеттен кетеді дағы тереңірек жаққа кетіп қалады дағы. Аяқ барғанда балалары жей албайды, өсімдіктер жей албайды. Ал суда өскен өсімдіктердің тамыры менен, ұрығы менен тамақтанады негізі. Көлдің жиегінде аққулар жүрсе барбаш керек. Бұл адамдардан қашып, ұшы алыс жаққа барып отады да, терең жаққа кетіп, тамағын жей албағады. Екіншіден, мұны тамақ береміз деген ал болған сөз. Тамақ бергендімде ал келмек біле. Қайры қоясыңар тамақты. Будайды қайқа шашасыңар, ладно. Бұларды айтып отпай, тамақ беріш керек деп. Қайырге шашасыңар, суын ішіне жерге. Ал сразу қарғалар жеп кетеді, башқа шынықтар жеп кетеді. Қайырге аққу келбейді. Ошон үшін ең негізгі мен айта тұрған себебім бұны көп жылдан бері байқау жүргізіп отпай. Аларға тыншын албаш керек. Алар тұрған жерге барбаш керек басып. Адамдардан қорқады алар. Адамдарға ішенбейді бізде. Әртүрлі адамдар барды. Ошон үшін өзінің жайына қош керек. Бізде ысық көлде алардың жемі жетішті. Балалар бар. Алардың тыншын албаш керек. Bir күнде бар өлгендей бұл инфекция еместі. Бұлар мындай шыққанда чөп менен тамақтанады. Бұл жыртқыш құстар еместі. Жыртқыш құстар мысалы бір жеп алып, бір жема жүре береді, іштік болмайды. А бұл күніге жеш керек. Күніге суткасына 2-3 жол тамақтанады. А ошол тамағы жейді уақытында тыншын алса, тереңдік кетіп қалады да. Сол себептен бұлар арықтап, ансында суықта. Суықта тамақ жебеген жануар сөз сөйлетті. 2025 жылғы январдан баштап, 20 январдан баштап санақ жүргіздік көлді айланта. Мына осы санақтан негізінен жалпы бардығы болып 64 түрі кездешті. Анын ішінен 68 мың құстар кездешті да. Қызыл кітепте мысалы аққунun 3 түрі кездешеді бізде. Ошонун ішінен кликун жоғысы аққу, қорқылдағы аққу дейді. Мұны ошо қызыл кітепте. Анын 373 түрі кездешті. А жалпысынан аққулардың шипун, кликун менен бардығы бірігіп, ұшқылдақ, қорқылдақтар кездешті. Где-то 2000-ге жақын қыстады. Мына біз көп жылдан бері санақ жүргізіп жатабыз, 2000 жылдан бері. Мында ошо санақтарда анча деле өзгөрүүлөр жок. Мурунда кандай болсо ошол санда келип атат. Мындан эмне айтса болот? Мурал уялаган жерлерде дагы ошондой бир калыптагы деп ойлойм. Кыштаган келгенде ошо уялагандан жарыша болот да. Мисалы булар бизде уялабайт. Казакстан, Сибирде уялайт, бизге кыштаганы келет. Ал жакта дагы кыштоосу болбосо дагы
значит уялау мезгілі жақсы өтіп жатады деген мағынада. Қандай аяқта уялау жүрсе бізде де ошондай эме болот да, сан болот.